Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер. Бірінші Қарағанды арнасының эфирінде жаңалықтар қызметі. Студияда Арман Кенжебек. Бүгінгі күннің басты жаңалықтарымен таныс болыңыздар. Теміртауда тағы бір бала ашық жатқан кәріз құдығына құлап кетті. Абырой болғанда 8 жастағы ұлды әкесі құтқарып үлгерген. Қауіпті құдықтардың қақпағын кім қадағалауы тиіс? Сәлден кейін. Саран қаласында мемлекет үлестірген үйлерде тұрғындар тоңып отыр. Қыстың көзі қырауда жылусыз қалғандар үйлерін тастап кетуге мәжбүр. Суррогат аналардың қызметі арқылы соңғы 2,5 жылда Қарағандыда 4 сәби дүниеге келді. Жат адамдар үшін жатырын жалға беретіндердің қызметі қанша тұрады? Және олардың көмегіне кімдер жүгінеді? Бүгінгі топтамада. Жаңалықтарымызды рет-ретімен тарқатайық. Теміртауда тағы бір бала ашық жатқан кәріз құдығының құрбаны бола жаздады. Абырой болғанда 8 жастағы ұлды әкесі құтқарып қалған. Аман қалған Диас Қыдырбаев бойына суық өткендіктен бүгінде аурухана төсегіне таңылды. Қорқыныштысы бұл емес. Жыл басынан бері облысымызда дәл осындай 4 оқиға тіркеліпті. Салдарынан 3 бала кәріз құдығының құрбаны болды. Жауапты кімдер? Жаза қандай? Тілші бейнематериалында. Баламның көзі шығып кеткен, сөйлей алмайды, су бар, су ішіне-ішіне сіңіп кеткен. 8 жастағы Диястың анасы Жанар Абдыраукова жазатайым оқиға орналған жерді көрсетуде. Айдалада ашық жатқан кәріз құдығы баланың өмірін жалмай жаздаған. Періштесі қақтыма абырой болғанда Диас Қыдырбаевты жақын маңда болған әкесі құтқарып үлгерді. Қазіргі уақытта баланың денсаулығы бір қалыпты. Ал ата-ана болса, кінәлілерді жауапқа тартқызамыз деп отыр. Ол үшін прокуратураға арыз да түсіріпті. Бірі папасы жоқ болып, жұмыс уақытында болса, оны кім шығарып алады? Папасынан басқа ешкім түспейді ғой. Терең, іші су болған. Оғанға шейін колодостың беті жабық болма, ашық болған. Жабатын еш нәрсе болмаған, тек қармен бекітіліп тұрғанда. Ал жергілікті пәтер иелері кооперативінің өкілдері болса, бар кінәні үй-күйі жоқ мүсәпірлерге сілтеп отыр. Сөздерінше, кәріз құдығының қақпағын қаңғы бастарылап, суағар содан ашық қалуы мүмкін. Кешқұрым осында келгенімізде мұнша көлемдегі қар қазылып алынған. Мұны бала істей алмайды ғой. Маңайда қаңғыбастар көп жүреді. Бірі ашып кетуі мүмкін ғой. Мүмкін бірдеңе іздеген шығар. Теміртау қаласының тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы бөліміндегілер бұл құдық ешкімнің иелігінде емес, қараусыз жатыр дегенді айтады. Дәл осы жағдай орын алған соң мұнда коммуналдық қызметкерлер келіпті. Құдық құрғатылып, іші сыртын топырақпен көміп тастаған. Бұл құдықтарды бақылау бойынша жиі жұмыстар жүргізіледі. Жоспардан тыс тексеріс жүргізетін боламыз. Олардың ашық жатқан немесе апаттық жағдайын қадағалаймыз. Ал облыс прокуратурасының мәліметінше жыл басынан дәл осындай 4 оқиға тіркелген. Алғашқысы Жезқазған қаласы маңындағы Кеңгір кентінде орын алған. Онда кәріз құдығынан 9 жастағы бала жазым болды. Екінші жайт ақпан айының басында осы Теміртауда тіркелді. Мұнда 7 жастағы Азамат Айдарқұлов мерт болды. Үшіншісі Балқаш қаласында орын алған. Енді арада 2 апта өтпей жатып, Диаста осы жағдайға орнып отыр. Ал бұл оқиғаларға жауапты кім? Кінәлілерді қандай жаза күтеді? Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 254-ші бабы бойынша кінәлі тұлғалар 5 жылға дейін бас бостандығынан айырылады. Қазіргі таңда қылмыстық істер тергелуде, тергеу аяқталған жағдайда тиісті тұлғалардың кінәсі табылған жағдайда олар осы бап бойынша тиісті жауапкершілікке тартылады. Қазір аталған фактілерді құқық қорғау органдары қатаң бақылауға алды. Егер кінәлілер анықталып жатса, оларды 5 жылға дейін бас бостандығынан айыру жазасы күтіп тұр. Нұрлат Қонысбай, Рустамбеков, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ақпанның ақырған аязында Саран қаласының халқы жылусыз отыр. Тұрғындар 2009 жылы мемлекеттік бағдарлама бойынша жалға алынған пәтерлерін тастап кетуге мәжбүр. Себебі үй ішіндегі температура 10 градустан жоғары көтерілмейтін көрінеді. Ал тоңып отырған халықтың жағдайына назар салмайтын қызмет көрсетуші мекеме ай сайын 20 мың теңге көлемінде жылу құны жазылған түбіртектерін жіберуді ұмытпайтын көрінеді. Жоқ жылуға ақша төлеп келген тұрғындар енді облыстық прокуратураға шағымданбақшы. Оборовывают нас. За что мы платим? У нас теплее чуть-чуть, чем на улице. Алаңына жұрт жиналған мына тұрғын үйдегі пәтерлер кезінде мемлекеттік бағдарлама бойынша үлестірілген. Саран қаласындағы Горняк көшесінің тұрғындары қыс келсе аязбен бірге дірде қағамыз деп зар илеп отыр. Бір емес 4 бірдей көп қабатты үйдің бірнеше жыл қатарынан жылусыз отыруы қалыпты жағдайға айналған. Мұздай баспанадан өзімізбен қоса балаларымыз да ауру болды дейді ашынған халық.
Менің екі балам бар, үнемі ауыра береді. Қыс бойы ауырып шықты. Екі рет пневмония болды. Бронхиттері бар. Емделеміз. Қазір дәрі-дәрмек бағасының өзі де шарықтап тұр. Сырты бүтін болғанмен іші суық баспананың осылайша бабы келіспеуде. Кей тұрғындар суықтан қорғану үшін терезелерін қымтап тастаған. Электр жарығының бағасы қымбат болса да жылытқыш пеш қосуға мәжбүр. Оның өзінде де ас ішіп аяқ босатар жерде бір бөлмемен шектелуде. Бірақ бар мәселе бұнымен біткен емес. 10 градусқа да жетпейтін жылу үшін тұрғындар ай сайын 20 мыңда бақша төлейміз дейді. Оның үстіне тұрғын үй мемлекеттің жалға алу бағдарламасы бойынша берілгендіктен жарық пен үкіметке төлейтін ай сайынғы жалдау ақысы да бар көрінеді. Осы айда 17 мың теңге төледік. Тұрғындардың арызын 4 жыл бойы тыңдап келген жергілікті билік өкілдері болса, мәселенің қыр-сырымен таныс екендіктерін жасырмады. Әу баста ғимарат тұрғызылған кезде ондағы жылу жүйесінің дұрыс жүргізілмегендігін де мойындап отыр. Дегенмен, осыншама уақыт жабулы қазан күйінде келген мәселенің шешімі бар. Ол ғимараттың барлық ақауларын әр отбасы өз қаражаттарына жөндеуге міндетті. Адамдар өз күштерімен өз ақшаларына ремонт жасау керек. Ал шыдамның шегіне жеткен халық алдағы уақытта облыстық прокуратураға шағымданбақшы. Ондағы мақсат баспаналарын жылытпай отырған қазандықтың дұрыс жұмыс жасамайтындығын дәлелдеп, қызмет үшін төлеген ақшаларын қайтарып алу немесе қайта есептету. Дегенмен бұл тартыстың немен тынатыны әзірге белгісіз. Меруерт Балкиева, Бахтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Сәтбаев қаласында 9-5 қабатты тұрғын үй мен 600 орынға арналған мектеп құрылысы аяқталуға жақын. Облыс әкімінің бірінші орынбасары Асылбек Дүйсебаев аталмыш аймаққа жұмыс сапарымен барды. Шаһар басшылығы мен мердігер мекеме өкілдері Асылбек Дүйсебаевқа жаңадан бой көтеріп келе жатқан шағын ауданның болашағы мен жұмыс қарқыны жөнінде есеп берді. Сәтбаев қаласында тұрғын үй құрылысы ауқымды түрде жүргізіліп келеді. Жаңадан салынып жатқан шағын ауданда 9 көп пәтерлі үйдің құрылысы іске асырылуда. Нысанды тұрғындар игілігіне беру ағымдағы жылдың маусым айына жоспарланып отыр. Мұнда қазір негізгі жұмыстар аяқталып, инженерлік желілер тартылуда. Аймақ басшысының бірінші орынбасарына қарқынды жұмыстардың барысы таныстырылды. А потом уже снова идет четвертый. 460 пәтерлі көпқабатты үйлердің жалпы көлемі 39 мың шаршы метрді құрайды. Бүгінгі таңда құрылыс алаңына 45 техника бірлігі жұмылдырылып, 375 адам жұмыс жасауда. Пәтерлерге кіріп көрген шенеунік ғимарат сапасында бағамдап көрді. Айта кету керек, биылғы жылы тағы да дәл осы жерде 6-5 қабатты үйді салуға республикалық және облыстық бюджеттен қаржы бөлінді. На данный момент дом 11, корпус 2 уже запитан. Тепло дали, подключили. Все, работа. Когда все заканчивается? В мае, да, заканчивается? В мае, да. 2015 жылдың маусым айында басталған үлкен құрылыс жоспарында 600 орынға арналған мектеп жобасы да бар. Асылбек Дүйсебаев жұмыстарды уақытылы аяқтауды тапсырды. Құрылыс нысандарын аралаған соң облыс әкімінің бірінші орынбасары жергілікті атқамінерлермен жиын өткізді. Жиналыс барысында Асылбек Дүйсебаев жауапты мамандарға құрылысты қатаң бақылауға алуды жүктеді. Нұрлат Қонысбай, Бақтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Жарнамалық үзілістен кейін жаңалықтарымызды жалғастыратын боламыз. Арнамыз қосулы болсын. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Херкюл, сауда белгілерімен. Галвин – А-классындағы телеселік жүйесі. Ұзақ мерзімділігі 60 жыл. Галвин профилі – аязға төзімді, сенімді, берек. Сапаны бағалайтындар үшін. Хабарымызды жалғастырамыз. Аймағымызда мемлекеттік құрылымдардың басшылары мен депутаттар және қоғам қайраткерлерінен құралған қоғамдық кеңес құрылды. Қоғамдық ұйымның алғашқы жиыны да өтіп, алдағы жоспарлары бекітілді. Енді аталмыш ұйым өңірдегі өзекті мәселелерді шешу жолдарын атқарушы органдармен бірлесе қарастырмақ. Қоғамдық кеңестің төрағасы болып, экономист ғалым Ерқара Аймағамбетов сайланды. Бүгінде кеңестің арнайы жарғысымен 2016 жылы жоспары да жасалды. Кеңес мүшелері мемлекеттік бағдарламалардың орындалысын бақылап, сол шаралардың жүзеге асуына ұйытқы болмақ. Атап айтқанда жол картасы, елбасының жүз нақты қадам реформасы, бюджеттік жоспарлар, барлық іс-шаралар осы ұйымның қадағалауымен атқарылмақ. Менің айтайын дегенім, үлкен сеніммен жауапкершілікті мойындай отырып, ұйым мүшелеріне белсенді қызмет жасау керек. Өңірдегі түйінді мәселелердің шешілуі де сіздердің білімдеріңіз бен біліктілеріңізге де байланысты.
Президент үкіметке қоғамдық ұйымдардың белсенділігін арттыруды тапсырған. Мамандардың айтуынша, әкімшілік жанында қоғамдық кеңес жемқорлықты жоюға биліктің ашықтығына ықпал жасамақ. Мәжіліс депутаттары жаңа ұйымның заңдық тетіктерін нақты көрсетіп берген. Кеңес құрамына депутаттар мен шенеуніктерден басқа 3-тен 1 бөлігі өңірімізге беделді белсенді азаматтар конкурстық негізде іріктелді. Ұйым мүшелеріне жалақы төлеу қарастырылмаған. Мемлекеттік маңызды көптеген шешілмеген сұрақтар біздің алдымызда тұр. Өңірдегі мәдениет, білім, экономикада барлық салада атқарылатын жұмыстар жетерлік. Сіздер бұған дейінде қоғам ісіне белсене араласып жүрдіңіздер. Біз бар мәселені оңтайлы шешеміз деп ойлаймын. Қоғамдық кеңес билікпен де халықпен де тығыз қарым-қатынас орнатпақ. Облыс әкімінен бастап қарапайым азаматтардың арыз шағымына дейін қарастыратын ұйымның қаншалықты жұмыс істейтіндігін уақыт көрсетпек. Жаңабек Нарыф, Олжас Қамбасов, Бақтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Өзгеде жаңалықтар жөнінде елімізде суррогат аналардың көмегіне жүгінушілердің саны артып келеді. Қомақты қаражат төлеп, құрсағына жалдайтындардың қатарында сәбилі болғысы келетін жанұялар өте көп. Мамандар бұл үрдісті ерлі зайыптылардың арасында бедеуліктің белең алып жатқандығымен түсіндіреді. Ақиқаты бір, сәби туып беру қызметі заңдастырылғалы бері сұраныс күн сайын артып келеді. Бұл туралы келесі бейнематериалда. Өзін Елена деп таныстырған келіншектің жасы 27-де. Екі баласы бар. Тұңғышы мектеп табалдырған аттағаннан кейін отбасында материалды қиыншылықтар басталған. Жалғыз басты ана мұндай шешімнің қаражат қажеттілігінен туындағанын айтады. Жекеменшік емханада барлық медициналық тексерістен сүрінбей өткен Елена екі аптадан кейін суррогат ана ретінде таңдалынып алынған. Денсаулығы мықты деген келіншек екінші мәрте суррогат ана болуға да қарсы емес. Алдымен олар маған түрлі дәрумендер, жемістер әкелді. Менің қал жағдайымды сұрап тұрды. Тіпті дәрігерлермен бірге жүріп, барлық тексерістерден өткенімде де қасымда болды. Мамандардың айтуы бойынша елімізде бөтен әйелдердің көмегімен бала сүйгісі келетіндер көп. Кейбір деректерге сүйенсек, елімізде суррогат ана қызметінің арқасында жылына шамамен 180-200 отбасы сәбилі болады екен. Ғаламтордағы жарнамаларға қарағанда тапсырыспен құрсақ көтеру құны 20-30 мың доллар арасында. Ал суррогат ана болғысы келетіндердің басым бөлігі жасы 30-ға да толмағандар. Біз өз кейіпкерімізден 9 ай 9 күн құрсағында көтеріп, жарық дүниеге әкелген нәрестені бөтен адамдарға бере салуға дәтіңіз жете ме деп сұрадық. Мен қиын емес деп ойлаймын, себебі мен үшін ол жат сәби. Және де туғаннан кейін оны бірден алып кетеді де мен қолыма өз үлесімді аламын. Әрине келісемін, әйелдің ішкі жан дүниесі алай дүлей болады. Алайда келісімнің аты келісім. Соңғы 2,5 жыл уақыт ішінде облысымызда бұл көмекке жүгіну арқылы 4 отбасы балалы болған. Сәбилі бола алмай жүрген көптеген отбасы үшін суррогат ана жалғыз үміт. Статистикалық мәліметтерге сүйенсек, республика бойынша 200 мыңнан астам ерлі зайыптылардың балалы болу мүмкіндігі шектеулі. Суррогат аналардың қызметінде 3 шақты тарап болады. Бұл сәбиге зәру ерлі зайыптылар, баланың генетикалық әкесі, өз клеткасын беретін баланың генетикалық шешесі және баланы өмірге әкелетін әйел. Бұндай қызметке жүгінушілердің де бірнеше өзіндік себептері бар. Екі жақты келісім шартқа отырғандар өз талаптарын қоя алады. Егер де суррогат ана болғысы келетін қыз келіншектер тұрмыста болса, онда ерінің де рұқсаты қажет. Жалпы мамандардың дені жатырын жалға беретін суррогат аналар туралы айтқанда, бұл шартқа жүгінудің материалдық та, моральдық та тұрғыда ең қымбатқа түсетінін айтады. Меруерт Балкеева, Исламбек Оспан, Бақтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ал экс-премьер Серік Ахметовтың ісіне қатысты апелляциялық сот наурыздың 10 күні өтетін болды. Сот отырысына судья Рашид Нұрмағанбетов төрағалық жасайды. Апелляциялық шағым облыстық сотта қаралады. Арызда Ахметовпен бірге Қарағанды облысының бұрынғы басшысы Бауыржан Әбдішев, шаһарымыздың экс-әкімі Мейрам Смағұлов та берген. Еске сала кетсек, Серік Ахметов сыбайлас жемқорлықпен айналысты деп танылып, дүние мүлкі тәркіленіп 10 жылға бас бостандығынан айырылған болатын. Ал Ахметовтың командасындағы Әбдішев 5, Смағұлов пен облыс әкімінің орынбасары болған Ғабит Мұхамбетовті 3 жылға жалпы режимдегі колонияда жазасын өтеу белгіленген. Осы топтағы басқа да бұрынғы мемлекеттік қызметкерлерге 3 жылдан 5 жылға дейін бас бостандықтарын шектеу жазалары берілген еді. Сайлау күні дауыс беру учаскелерінде халыққа қызмет көрсету орталығының мамандары жұмыс жасайтын болады. Олар құжаты жоқ азаматтардың дауыс беруі үшін қажет анықтамалар дайындап көмек көрсетеді. Ол үшін тізімге енбей қалған сайлаушылар 20 наурызға дейін әкімшілік басқарушы органдарға дауыс беруші азамат ретінде тіркеу жөнінде өтініш беруі қажет. Ал 18-ге енді толған және төлқұжатын алып үлгермеген жастар болса, арнайы берілген анықтамалар арқылы депутаттық сайлауға қатыса алады.
Облыстық комиссия төрағасы Ерқара Аймағанбетов жауапты мамандар сайлаушылардың саяси науқан күні еш кедергісіз дауыс беруіне түсініксіз мәселелер туындатпау үшін жұмыс жасайтындығын айтады. Әр сайлау учаскесінде халыққа қызмет көрсету орталығының өкілдері таңнан бастап кешке дейін қызмет етпек. Құжатты жаңадан алып, не болмаса қайта жасатып жатқан азаматтар осы мамандарға жүгініп, анықтама қағаздары арқылы таңдау жасай алады. Ол сол голосование күнге дейін дауыс беретін күнге дейін жүріп жатыр. Егер списоктан таба алмайтын болса, әкімге келіп, исполнительный орган акиматқа келіп, жаңағы тізімге кіргеннен кейін учаскелік сайлау комиссиясы оның барлығын кіргізіп, қалыптастырып, сонымен қолына пригласительный беріп, ешқандай не қиындығы жоқ. 18-ге енді ғана толғандар да Қазақстан Республикасының толыққанды азаматы ретінде сайлауға қатыса алады. Дауыс беру күніне дейін құжат ала алмаған жастарға халыққа қызмет көрсету орталығының мамандары анықтама береді. 18 жаста толғандар бар, толмағандар бар. Бірінші күске түскендердің ішінде толған толмағандар бар. Оның барлығы сондай былтыр президенттің сайлауын өткізуде болған. Біз оның барлығын халыққа келтіріп, удостоверениені алып, сол арқылы содан кейін өздері по месту жительства дейді. Мысалы, өзінің облысына бара ма, или ауданына бара ма, или осында келетін болса, жаңағы списокке кіреп, мен осында дауыс беремін деп көрсетіп, не болды. Қарағанды облысы бойынша 800 мыңға жуық Қазақстан азаматы дауыс береді деп күтілуде. Оған дейін барлық құжаттар сақадай сай болғаны жөн. Облыстық сайлау комиссиясы барлық тұрғындарды бір кісідей дауыс беруге қатысуға шақырады. Меруерт Балкиева, Исламбек Оспан, Бахтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Теміртаулық суретші Лаура Байшоқанова жерлесіміз кәсіпқой боксшы Геннадий Головкиннің бейнесін қара қарындашпен ғана салып шықты. Туындыны жоғары бағалаған боксшының жанкүйерлері сатып алуға ниет білдіргенімен автордың сататын ойы жоқ. Себебі Лаура еңбегін Геннадийге өз қолымен сыйға тартпақшы. Лаура Байшоқанованың бейнелеу өнеріне келгеніне көп уақыт өтпеген. Атап айтса, өткен жылы ғана қолына қарындаш ұстаған суретші кескіндемемен әуестене бастаған. Теміртаулық шебер көбінесе портреттік туындылар жазғанда ұнататындығын айтады. Аталмыш жанрда табысты еңбек етіп, көптеген әлемге және елімізге танымал тұлғалардың топтамасын жасап шыққан. Сурет салуды 8 ай бұрын бастадым. Бұған себепкер болған досым. Оның салған суреттеріне қарап қызығушылығым оянды. Сол кезден бастап портреттік жанрда сурет сала бастадым. Көпшіліктің сүйіктісіне айналған Геннадий Головкиннің бейнесін салып шығу үшін суретші 5 күн уақытын жұмсаған. Портрет боксшының жанкүйерлері арасында үлкен қызығушылық тудырып, сатып алуға тілек білдіргендер түрлі ұсыныс та жасаған. Дегенмен Лаура ақшадан бас тартып отыр. Оның арманы туындыны Геннадийдің өзіне сыйға тарту. Сам Геннадий Головкин. Геннадий Головкиннің портретін көптен бері қағаз бетіне түсіргім келіп жүрген еді. Сәті түсіп, ұнаған суретіне қарап бейнесін салдым. Бұл жұмысқа 5 күн кетті. Әр күні 3-4 сағат жұмыс жасадым. Лаура Байшоқанова сурет салумен ғана емес, қайырымдылықпен де айналысатын көрінеді. Сәтті шыққан туындыларын сатылымға шығарып, одан түскен қаржының 50% қайырымдылық қорларына аударатынын айтады. Суретші осы жұмыстарыммен тоқтап қалмаймын деп отыр. Алдағы уақытта да өз шеберлігін одан әрі дамыту үшін білім жинамақ ойы да бар. Алмас Мұсабеков, Айдар Амангелді, Рустам Беков, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Және хабарымыздың соңында ақпан айының соңғы күндері жылы болады. Атап айтса, аймағымызда ауа райы түнде -20 градус болса, күндіз температура -5-ке дейін көтеріледі. Ал 26 ақпан күні Цельси бағаны +5 градусты көрсетеді деп күтілуде. Күн райының күрт жылуына Монголия жерінен келетін антициклон әсер етуде. Бұдан бөлек жақын күндері Ресейдің солтүстік аймағында жүрген атлантикалық антициклон біздің облысымызға түседі. Дегенмен қазгидромет мамандары су тасқыны орын алмайды деп отыр. Сөздерінше күндіз еріген қар суы түнде қатып отыратын болады. Сонымен қатар ақпанның 26-сы күн бұлттанып, көктайғақпен тұман күтілуде. Оңтүстік батыстан соққан желдің жылдамдығы 15 метр секундтан 20 метр секундқа дейін барады. Бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Қандай да бір қызықты жаңалықтарыңыз бен бөлісікілеріңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 байланыс телефонына хабарласуға болады. Жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан көре аласыздар. Назарларыңызға рахмет. Эфирде жағымды жаңалықтармен жүздесейік.